Адам денсаулығы – қоғам байлығы. Әр адам өз денсаулығының мықты болу жолдарын қарастырғаны дұрыс. Дені сау адамның көңіл күйі көтеріңкі болады, жұмысқа деген ынтасы да зор болады. Дана халқымыз «Дені саудың жаны сау» деп орынды айтқан. Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар! 3 сәуір Денсаулық күніне орай елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты кітапханамыздың түсірген шағын бейнеролигіне назар аударыңыздар. Кез келген мекемеге кірген кезімізде қолымызды антисептик пен дезинфекция жасағанымыз дұрыс. Және де өзімізбен бірге міндетті түрде маска болғаны жөн. Бұл сіздің қауіпсіздігіңіз үшін.